Кезек спорт жаңалығында. Шымкентте футболдан премьер-лига командаларының 10-шы турдағы ойындар аяқталды. Жергілікті Ордабасы командасы өз алаңында Талдықорғанның Жетісу командасымен кездесіп, 0-0 есебімен тең тарқасты. Ал мәнерлеп сырғанау бойынша облыс орталығында халықаралық жарыс жалауын көтерді. Футболдан ел чемпионатын тамаша бастаған Ордабасы командасы соңғы ойындарында өз алаңында жеңіске жете алар емес. Төрт ойында тең есеппен аяқтаған Виктор Кумыков шәкірттері қарсыластарымен тең ойнап келеді. Чемпионаттың 13 турында Жетісуды қабылдаған алаң иелері бұл жолы да өкінішке қарай есеп аша алмады. Мұның алдында кубок ойындарында Тараз командасына есе жіберген жерлестеріміз жеңілістің салдарынан есеңгіреп қалған сыңайлы. Бұл кездесуде ойынның бірінші кезеңінде Жетісу командасы басымдыққа ие болды. Осы құраманың сапында ойнайтын өз жерлесіміз Қазығұрттық Ілияс Әмірсейітов 2-1 соққы жасап, қақпашы Сергей Бойченконы әбден абыржытты. Абырой болғанда доп қақпа бағанасына тиіп кері қайтты. Есесіне ойынның екінші кезеңі ордабасылықтардың шабуылымен басталды. Шабаны қорғаған қақпаны жиі нысан қалған жерлестеріміз есеп аша алмады. Сонымен қатар осы турда Астана өз алаңында тобылды 4-0 есебімен жеңсе, Атырау Шахтерді қабылдап 1-0 есебімен ұтты. Ал Қайсар мен Қайрат арасындағы кездесуде есеп ашылмады. Тараз Оқжетпес 1-1 есебімен тең тарқасты. Ақтөбе Ертісті өз алаңында 2-1 есебімен тізе бүктірді. Енді Ордабасы командасы мамыр айының 8-ші жұлдызында сырт алаңда Көкшетаудың Оқжетпес командасымен өткізеді. Шымкентте бұл күндері мәнерлеп сырғанаудан халықаралық жарыс басталды. Байрақты бәсекеде 40-тан астам конькиші жерлестеріміз бен Өзбекстан, Қырғызстан елдерінен келген спортшылар бақ сынауда. Жас мәнерлеп сырғанаушы Сымбат Ерісбек көршілес ел спортшыларына лайықты қарсыластық көрсетуде. Қаңтар айында Астана қаласында өткен қысқы ойындарында 3-ші орынға ие болған Дариға Нұрғалиеваға бапкерлер үлкен үміт артып отыр. Жалпы саны 170 конькиші мұз айдынында қалықтап, биылғы маусымның соңғы жарысында жүлделі болу үшін барын салуда. Жарыстың бас демеуші Шымкент қаласы әкімдігі ойыншыларға қомақты сыйақы тағайындап отыр. Қысқы спорт түрлері мектебінің директоры Бақытжан Зебековтің айтуынша, елімізде мәнерлеп сырғанаудан халықаралық жарыстың ашылуы мен жабылуы жыл сайын Шымкент қаласында өтеді. Себебі шаһардағы мұз сарайы барлық әлемдік талаптарға жауап береді. Мәнерлеп сырғанаудың жаңағы сезонның жабылуы ең қорытынды жарысы болып есептеледі. Былтыр ең алғаш рет осы 14-15 жылғы сезонның ашылуы кезінде қазан айында Қазақстан Республикасының чемпионатын біз ашқан болатынбыз. Міне енді биыл сол 14-15 жылғы сезонның жабылуы қайтадан өзіміз ұйымдастырып өткізіп отырмыз. Асхат Мырзахметов, Ілияс Жолдас, Олжас Байтуып, оңтүстік ақпарат.